Алматы орталық мешітінің азан кейзет сайты ұсынады. Кейбіреулер айтады, Құрандағы нәрсені растаған болса, оны растаймыз, ал өз алдына жеке үкім бекіткен болса, біз оны мойындамаймыз деген секілді сөзді айтады. Бұл үлкен адасушылық болып табылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам, менің үмбетім адасушылықта бас қоспайды, адасушылықта бірікпейді деді. Қарайтын болсақ, төрт мазхабтан басқасына ергендерге қарсы жауап деп кітап жазған. Сол жерде Абу Бәкір радиаллаху анхудың кезінде сол 7 әріптің барлығымен жазылды, ал Усман радиаллаху анхудың кезінде 6 әріп тоқтатылды да 1 әріп қана қалды. Тіпті бір мазхабтың өзінде ішінде ихтилаф бар. Бұл сонда бөлінушілік болып табылады ма? Жоқ, бұл бөліну емес. Мен хадисті мойындамаймын деп өзінше Құраннан бір үкім шығарды. Бұның бөлінуі, ихтилафы дұрыс ихтилаф болып табылады ма? Жоқ, дұрыс ихтилаф емес. Неге? Себебі күпірлікті жақсы көру күпірлік болып табылады. Күнәні жақсы көру күнә, яғни харамды жақсы көру харам болып табылады. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Иншаллах, Алла субхана ва тағаланың қалауымен имам Абу Джафар ат-Тахауи рахимахуллахтың Әхлү-сүнна уәл жамааның ақидасын баяндауға арналған мәтінін үйренуді ары қарай жалғастырамыз. Біз сіздермен имам Тахауидің мына сөздеріне келіп тоқтаған болатынбыз. Имам Абу Джафар ат-Тахауи рахимахуллах айтады: "Ва наттаби'у сунната уәл жамаа ва нажтанибу шузуза уәл хилаф уәл фирқа ва нухиббу ахлал адли уәл амана ва нубғиду ахлал жаури уәл хияна." Біз сүннетке және жамағатқа ереміз. Сондай-ақ бөлінуден, бағанағы шузуз, жалпы жамағаттан бір адамның жеке бөлініп шығуы, яғни жалпы ауызбіршілікті бұзатын істерден, бөлінуден өзіміздің бойымызды ұзақ ұстаймыз. Ва нухиббу ахлал адли уәл амана, және әділет иелерін, аманат иелерін жақсы көреміз. Сондай-ақ ва нубғиду ахлал жури уәл хияна, қиянат иелерін, зұлымдық жасаушыларды жек көреміз дейді. Бұл да Әхлү-сүнна уәл жамааның ұстанымынан. Ва наттаби'у сүнната уәл жамаа, ең біріншісі біз сүннетке және жамағатқа ереміз дейді. Яғни жалпы біз сүннетке және жамағатқа ергендіктен де Әхлү-сүнна уәл жамаа деп аталамыз деген мағынада имам Абу Джафар ат-Тахауи рахимахуллах осыны айтып жатыр. Жалпы сүннет сөзінің тілдік мағынасына келетін болсақ, сүннет сөзі жол дегенді білдіреді, ал терминдік мағынасы бірнеше мағынада қолданылады. Әл-китабу ва сүнна, кітап және сүннет деген кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның бізге қалдырып кеткен бағанағы хадисі және соны жеткізген, іс-әрекетін жеткізген Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның, ол да сүннетке кіреді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның халқи және хулуқи, жаратылысындағы, мінезіндегі сипаттарын баяндаған хадистер бар. Осының барлығынан жалпы сүннет деп аталады. Сүннет, яғни ма удифа иля наби саллаллаху алейхи уассалам мин қаулин ау фи'ал, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға телінген Пайғамбарымыздың айтқан сөздері, істері, мұның барлығы сүннет болып табылады. Яғни Құран және сүннет деген кезде, Құран Алла тағаланың түсірген кітабы, сүннет бұл Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадисі. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның хадистері арнайы кітаптарда жиналған, имам Бухари, Муслимнің, имам Абу Дауд, Насаи, Ибн Маджа, тағы да басқада мухаддис ғұламалар арнайы кітаптарында жинаған. Және сондай-ақ сүннет деген парыз, сүннет, уәжіп деген мағынада қолданылған кезде істеген адамға сауап, істемеген адамға күнә жоқ деген мағынада қолданылады. Яғни мынау парыз, мынау уәжіп, мынау сүннет деген кезде оның мағынасы бөлек келеді. Және сондай-ақ сүннет деген сөз алдыңғы ғұламаларда сенім деген мағынада да келген. Сол үшін де кейбір ғұламалар сүннә деген кітап жазған. Ішінде қарап отыратын болсақ, сенім мәселелерін қарастырған. Жалпы сүннет сөзінің тағы бір мағынасы әс-сүннәту уәл бид'a, бидғат және сүннет деген кезде бидғат шариғатқа қайшы жол,
сүннет дегеніміз бұл шариғатқа сай жол болып табылады. Яғни шариғатта дәлелі бар, шариғатқа сай іс әрекет бұл сүннет болып табылады. Ал шариғатқа қайшы болған іс әрекет бұл бидғат болып табылады. Яғни қолданылысқа байланысты мағынасы әртүрлі бола береді. Құран және сүннет деген кезде бір мағынада, парыз, уәжіп, сүннет деген кезде басқа мағынада, сүннет, бидғат деген кезде басқа мағынада, және алдыңғыларда жалпы сүннет деген ақида мағынасында да келеді. Әхлі сүнна уәл жамаа бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннетіне еретін және сондай-ақ жамағат болған, жамағатқа ерген топ болып табылады. Әхлі сүнна уәл жамаа деген кезімізде жамағат деп не үшін айтылады? Бұл терминнің шығуына байланысты жалпы әхлі сүнна уәл жамаа дегенге қатысты бірнеше көзқарас бар. Бір көзқарас бойынша пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сахабаларының арасында ихтилаф туындады. Кейін Хасан радиаллаху анху, Али радиаллаху анхуден кейін халифалыққа келген кезде өз еркімен халифалықтан, тақтан бас тартып, сөйтіп мұсылмандар барлығы Али Муауия радиаллаху анхуды халифа деп біліп, сол жылы мұсылмандар біріккен еді. Яғни одан алдын мына жақта Али радиаллаху анху және оған бағынған, оған қараған елдер болды. Мына жақта Муауия радиаллаху анху өз алдына халифа болды. Кейін хауариждердің қолынан Али радиаллаху анху қаза тапты. Орнына Хасан радиаллаху анху келген кезде өз еркімен халифалықтан бас тартып, сөйтіп мұсылмандардың қайтадан ауызы біріккен еді. Жалпы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам осы жайында өзінің хадисінде айтып кеткен. Бірде Хасан радиаллаху анху жайында адамдардың көзінше, бұл жерде Хасан және Хусейн болды, екеуіне қарап тұрып, Сайида шабаби әхлил жанна, жаннаттағы жастардың төрелері, мырзалары осы екеуі деді. Және одан кейін Хасан радиаллаху анхуға қарап, иншалла Алла тағала осы бағанағы менің ұрпағымның, баламның себебімен Алла тағала екі үлкен қауымды біріктіреді, араларын жарастырады деген еді. Сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның айтқаны болып, Хасан радиаллаху анху халифалықтан бас тартты да, сөйтіп мұсылман әлемі қайтадан бірікті. Біріккен кезде соларға қосылмаған, яғни жалпы жамағатқа қосылмаған адамдар болды. Ол жылды тарихта амул жамаа дейді, яғни жамағат жылы, яғни мұсылмандардың қайтадан бір жамағат болуы, бірігу жылы деп аталған. Сол кезде әлгі хауариждер, сол сияқты адасқандар қосылмай өздерінше тағы да басқа бір пікірді айтты. Мұсылмандармен, жалпы сахабалармен, сол кезде көзі тірі болған сахабалармен, табииндермен, мұсылмандармен бірге болғандарды жамағат деді. Ал оларға қосылмағандарды әхлул бид'a, бидғат иелері деп айтты деген осындай көзқарас бар. Сол уақыттан бастап жалпы әхлі сүнна уәл жамаа деген термин пайда болды дейді. Екінші бір көзқарас бойынша әхлі сүнна уәл жамаа деген имам Ахмад рахимахуллах, Ахмад ибн Хамбал, сол кісінің уақытында халқул Құран, яғни Құран жаратылған ба, жаратылмаған ба деген үлкен фитна болды, білесіздер, муътазилалардың себебімен. Сол уақытта Құран махлуқ емес, Құран Алла тағаланың қадим, яғни көне, бастауы болмаған сөзі деген көзқарасты ұстанғандар әхлі сүнна уәл жамаа болды. Ал муътазила және тағы да басқа да сол сияқты бидғатқа ергендер әхлул бид'a болып аталды деген осындай да көзқарас бар. Жалпы яғни әхлі сүнна уәл жамаа деген кезімізде бұл біріншіден пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам айтқан хайрул құруни қарни, thummalлазина ялунахум, thummalлазина ялунахум, ең жақсы ғасыр менің ғасырым, одан кейінгі келетін ғасыр, одан кейінгі келетін
ғасыр деді. Одан кейінгі ғасыр, одан кейінгі ғасыр. Жалпы 3 ғасырға айтты. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам ең жақсы ғасыр деген атау берді. Бұл жерде енді ол ғасыр деген мағынада ма, буын деген мағынада ма, бұған қатысты ғұламалардың арасында екі түрлі көзқарас бар. Бір ғұламалар бұл жерде буын деп айтылып жатыр дейді, яғни бұлар сахабалар, табиғиндер, атбаат табиғиндер дейді. Егер бұл мағынада алатын болсақ, онда жалпы осы 3 кезеңнің уақыты қысқарады. Егер оны 3 ғасыр деп алатын болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сөзі, бірақ тікелей қарайтын болсақ, ғасыр деген мағынаны білдіреді. Себебі қарын деген сөз араб тілінде ғасыр дегенді білдіреді. Егер буын деп алатын болсақ, онда жел деген сөз, ал арабша оны жел дейді. Қарын деген яғни ғасыр, ғасыр деген 100 жылға айтылады. Сол үшін де яғни егер бұны ғасыр деп алатын болсақ, онда 300 жылға созылады. 300 жылға созылады. Сол уақытта келген пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жолын ұстанған, яғни олар жалпы сахабалар, одан кейін солардан тәлім алған табиғиндер келді, олардан кейін атбаат табиғиндер келді. Қарап отыратын болсақ, жалпы яғни әхлі-сүнна уәл жамаа жолы осы сахабалармен басталды, одан кейін табиғиндер, одан кейін атбаат табиғиндер. Сол уақытта көптеген әхлі-сүнна уәл жамааның ғұламалары пайда болды. Бірақ уақыт өте келе ол ғұламалардың шәкірттері таусылып, немесе артында шәкірттер қалмады. Одан кейін, яғни бірнеше жылдардан кейін 4 мазхаб медреселері пайда болды. Сол үшін де имамдарымыз айтады, әхлі-сүнна уәл жамаа дегеніміз бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жолына ерген сахабалар, табиғиндер, атбаат табиғиндер, және одан кейін осы әхлі-сүнна уәл жамаа жалпы 4 мазхабтың төңірегінде жиналды дейді. Яғни кейінгі уақыттағы мұсылмандарды қарайтын болсақ, одан кейінгі барлығы осы 4 мазхабтың бірінде болды. Үлкен ғұламаларды қарайтын болсақ, олардың да барлығы 4 мазхабтың бірінде болды. Сол үшін де қазіргі уақытта әхлі-сүнна уәл жамаа кім деген сұраққа қатысты имамдарымыз айтады. Имам Субки рахмахуллах тіпті 4 мазхабтан шыққандардың 4 мазхабқа қарсы келуі, олардың сөзінің өзі есепке алынбайды деген мағынадағы сөзді айтқан. Бұндай мағынадағы сөзді біраз ғұламалар айтқан. Сол үшін де жалпы фиқхта әхлі-сүнна уәл жамаа бұл 4 мазхаб иелері, және ақидада сахабалардың, табиғиндердің, атбаат табиғиндердің жолын қорғап, соны үлкен мектеп етіп қалыптастырып, бидғатшыларға қарсы жауап беріп, үлкен сенім мектептерін қалыптастырған имам Абу Мансур аль-Матуриди, имам Абул Хасан аль-Аш'ари, осы имамдарымыз әхлі-сүнна уәл жамааның бағанағы мектебін жалғастырушы, қалыптастырушы адамдар болып табылады. Және сүлук мәселесіне келетін болсақ, жалпы бізде иман бар, ислам бар және ихсан бар. Иман бұл ақида мәселелері, ислам бұл шариғат мәселелері, және ихсан дегеніміз бар. Ихсан деген бұл тасауф, сүлук, тәзкия мәселелері. Бұл мәселелерде де қарап отыратын болсақ, біздің үлкен имамдарымыз бар, алдыңғы өткен имамдарымыз, анағы имам Абу Язид аль-Бастами, имам Джунайд, тағы да басқа да имам Аль-Харис аль-Мухасиби, осындай үлкен ғұламаларымыз бар. Кейін қарап отыратын болсақ, ол жолда тағы да имам Ғазали, тағы да басқа да ғұламалар жалғастырды. Кейін келіп, бұл сүлук мәселесі де мектеп болып қалыптасты. Ол мектептердің үлкен имамдары бар. Имам Бахауаддин ан-Нақшбанди, имам Абул Хасан аш-Шазили, тағы да басқа да сол секілді имам Абдул-Қадир аль-Джайлани, осындай үлкен имамдар бар. Яғни жалпы әхлі-сүнна уәл жамаа жолы осы мектептер болып табылады. Иман мәселесіндегі, ислам мәселесіндегі және ихсан мәселесіндегі мектептер. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның қарап отыратын болсақ, сахабаларынан табиғиндер сабақ алды. Имам Абу Ханифа рахмахуллах кейбір риуаяттар бойынша табиғин болып табылады, өйткені кейбір сахабаларды көрген, бірақ олардан сабақ алмаған. Көрудің өзі табиғин болуға жеткілікті. Осы тұрғыдан табиғин деп қарастыруға болады. Ал енді
сабақ алған имамдары, ұстаздары негізінде табииндер болып табылады. Ол тұрғыдан ол имам Абу Ханифаны және басқа имам Маликті атбаат табиин деп қарастыра аламыз. Яғни олар атбаат табиин болып табылады. Қарап отыратын болсақ, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның мақтаған уақытына кіретін ғұламалар, мақтаған заманына кіретін ғұламалар сол 4 мазхаб имамдары. Кейін олардан шәкірт тарады. Сол үшін де әхлі сүнна уәл жамаа жолы бұл сол сүннетке еруші, сүннетті мойындайтын, шиа сияқты, немесе хауариждер сияқты, немесе тағы да басқа да рафидиттер секілді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сүннетін мойындамайтын топтар емес. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннетін мойындайтын, сүннетке еретін әхлі сүнна уәл жамаа жолы болып табылады. Бұл, яғни сүннетке еру мәселесінде де өкінішке орай көптеген адасқан топтар бар. Неше түрлі мүлдем сүннетті мойындамайтын, 5 уақыт намазды мойындамайтын, тек қана бізге Құран жеткілікті дейтін топтар шықты. Одан басқа да пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан сахих жолмен жеткен көптеген хадистерді мойындамайтын хауариждер, рауафидтер пайда болды. Ал әхлі сүнна уәл жамаа болса, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам бізге Құранды және сүннетті алып келді деп мойындайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өзі, мен сендерге 2 нәрсе қалдырдым деді. Бірі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламға Жибрил алейхиссалам түсірген Алла тағаланың кәләмі. Екіншісі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жүрегіне салынған сөзі, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның өзінің сөздері болған. Екінші, тилауат етілмейтін уахи, бұл да болса пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннеті. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сүннеті де уахи болып табылады. Және ол уахи болғанда да Құранда айтылмаған үкімдерді бекіте алатын сүннет болып табылады. Кейбіреулер айтады, Құрандағы нәрсені растаған болса оны растаймыз, ал өз алдына жеке үкім бекіткен болса біз оны мойындамаймыз деген секілді сөзді айтады. Бұл үлкен адасушылық болып табылады. Олай айтқан адам, яғни жалпы мүлдем сүннетті мойындамайтын адам негізі мұсылман болып табылмайды. Неге? Өйткені 5 уақыт намазды қарайтын болсақ, оразаны қарайтын болсақ, зекеттің берілу жолдары, қажылықтың шарттары, парыздары, мұның барлығы Құранда емес сүннетте баяндалған. Егер кімде-кім сүннетті мойындамайтын болса, онда ол адам діннен шығып кетеді. Әхлі сүнна уәл жамаа пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның сүннетіне ереді, және олар сол мұсылмандардың негізгі жамағатына ереді. Сондай-ақ өздері әхлі сүнна уәл жамаа, яғни жамағат болып табылады. Бұның мағынасы не? Қарап отыратын болсақ, ислам тарихында осы тура жолда болғандар әрдайым көпшілік болған. Әрдайым көпшілік болған. Яғни ислам үмбетін алатын болсақ, ислам үмбетінің басым көпшілігі 4 мазхабқа еретін, сол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам сүннетін мойындаған әхлі сүнна уәл жамааның ерушілері болып табылады. Ал енді 4 мазхабқа қарсы шығатын, әхлі сүнна уәл жамааның ақидасын мойындамайтын түрлі мурджиа болсын, хауариж болсын, рауафид болсын, мушаббиха болсын, муджассима болсын қарап отыратын болсақ, түрлі фирқалар әрдайым азшылық болған. Олар көпшілік болмаған. Олар ешқашан көпшілік болмаған. Әхлі сүнна уәл жамаа бір жағынан олар көпшілік, олар негізгі жамағат. Сол үшін де әхлі сүнна уәл жамаа әрдайым пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламның жамағатпен бірге болыңдар. Кімде-кім жамағаттан бөлінсе, жахили өліммен өледі деген мағынадағы хадистерін жеткізеді. Ал әхлул бидағаны қарайтын болсақ, бидғат иелерін, олар азшылық әрдайым ақиқатта Құрандағы «Ва ин тути аксара ман фил арди юдиллука ан сабилиллах», сен жер бетіндегі көпшілікке еретін болсаң, сені жолдан адастырады деген секілді адамдардың көбісі адасып кеткен азшылық қана ақиқатта болады деген мағынадағы сөздерді алға тартады. Бірақ Құранда Алла тағала еш жерде мұсылмандардың басым көпшілігіне еретін болсаң, олар сені адастырады деген жоқ. Жер бетіндегі адамдарды айтты.
Жер бетіндегі адамдарды алатын болсақ, әлбетте мұсылмандар 1/3 болады. Мұсылмандар 1/3, яғни 2 миллиард деп алатын болсақ, оның ішінде намаз оқитыны бар, оқымайтыны бар, жалпы ұстанатыны бар, ұстанбайтыны бар. Жалпы мұсылмандар шамамен 2 миллиард деп айтылады. Ал мына жақта 4 миллиард мұсылман емес. Осы тұрғыдан қарайтын болсаң, енді көпшілік деп қарастыруға болады. Ал бірақ Құранда Алла тағала мұсылмандардың көпшілігіне ерме, мұсылмандардың азшылығы ғана ақиқатта деген сөзді айтқан жоқ. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам да ондай сөзді айтқан жоқ. Керісінше пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам жамағатпен бірге болыңдар деді. Енді жамағат ол негізгі әлгі басым көпшілікті құрайтын топ болып табылады. Соған жамағат деп айтылады. Ислам әлемін қарайтын болсақ, осы пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассаламнан кейін 4 мазхаб қалыптасқаннан кейін басқа мазхабтар тоқтап өзінің жалғасын таппағаннан кейін, одан кейінгі уақытта жалпы әхлі сүнна уәл жамаа осы 4 мазхабтың бірінде болды. 4 мазхабтың бірінде болды. Сол үшін де негізгі әхлі сүнна уәл жамааны құрайтын осы 4 мазхаб иелері болып табылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам менің үмбетім адасушылықта бас қоспайды, адасушылықта бірікпейді деді. Қарайтын болсақ, яғни үмбеттің басым көпшілігі осы 4 мазхабтың төңірегінде жиналған. Тіпті имам Ибн Раджаб аль-Хамбали рахимахуллах ар-радду аля ман иттабаа гайрал мазахибил арбаа 4 мазхабтан басқасына ергендерге қарсы жауап деп кітап жазған. Сол жерде ол кісі мынандай нәрсені айтады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам дүниеден өткен кезде пайғамбарымызға түсірілген Құранды оқу жолдары 7 түрлі болды деді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам өзі хадисінде унзилал Құрану аля саб'ати ахруф, Құран 7 әріппен түсті дейді. 7 әріп деген бұл бір-біріне ұқсамайтын 7 оқу жолы, оқу ережелері. Бірде Умар радиаллаху анху бір сахабаның Құран оқып жатқанын естіді. Естіп қараса, өзі жаттағаннан басқаша етіп оқып жатыр. Сөйтіп, әлгі сахабаның қолынан ұстап алып, пайғамбарымызға ертіп алып келеді. Мынау басқаша оқып жатыр дейді. Мен басқаша жаттағанмын деді. Сөйтіп, екеуі де оқып, өзінің оқыған, жаттағанын оқып береді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам күліп, бұлай да түсірілген деп, сол жерде дауды басады. Кейін мұсылмандардың арасында Усман радиаллаху анхудың кезінде, мұсылмандар жорыққа шыққан кезде, осы қырағаттың төңірегінде, жалпы оқу жолдарының төңірегінде дау-дамай пайда болды. Кейін Усман радиаллаху анху Құранды тек қана сол 7 әріптің бір әріпімен ғана қайта жазып шығуды қол астындағы сол қари, арнайы мамандарға тапсырды. Сөйтіп, Құран бір әріппен жазылды. Бұл жалпы әріп деген кезде сіздер бағана әлиф, бә, тәса деген мағынада түсінбеңіздер. Бұл жерде әріп деген жалпы терминдік сөз. Бұл әлгі 28 әріп емес. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам Құран 7 әріппен түсті деген кезде, 7 түрлі бір-біріне ұқсамайтын оқу жолдары. Соның біреуі ғана қалдырылды, қалғаны тоқтатылды. Әбу Бәкір радиаллаху анхудың кезінде Құранның жиналуы мен Усман радиаллаху анхудың кезінде Құранның қайта жазылып шығуының екеуінің айырмашылығы осыда. Әбу Бәкір радиаллаху анхудың кезінде сол 7 әріптің барлығымен жазылды, ал Усман радиаллаху анхудың кезінде 6 әріп тоқтатылды да, бір әріп қана қалды. Мынау қазіргі кезде бізде оңғырағат деп жатамыз, оңғырағаттың барлығы сол бір әріптің ішіне кіріп кетеді. Бір әріптің ішіне кіріп кетеді. Сөйтіп, ислам әлемін бөлінуден Усман радиаллаху анху алып қалды. Өйткені мұсылмандардың арасында қырағатқа қатысты түсінбеушіліктер болды, әлгі оқу жолдарына қатысты. Имам Ибн Раджаб аль-Хамбали рахимахуллах айтады. Басында 7 түрлі оқу жолы болды, кейін бір жол ғана қалды дейді. Мұсылмандар сол бір жолмен ғана оқиды. Басында неше түрлі фиқи медреселер пайда болды, бірақ соңында Алланың қалауымен 4 мазхаб қана қалды. Барлығы 4 мазхабқа ерді, сол үшін 4 мазхабтан басқасына еруге болмайды деп, ол кісі бағанағы үзілді кесілді айтып кеткен.
бүкіл ислам әлемі осы 4 мазхабқа тоқтады дейді. Егер ода бір жақсылық хайыр болмағанда, онда мұсылмандар олай істемес еді. Алла тағала мұсылмандарды жалпы адасушылықта біріктірмейді деді. Енді мұсылмандарды қарайтын болсақ, 4 мазхабтың төңірегінде бірігіп тұр. Сол үшін де жалпы бұл 4 мазхаб Ахлу Сунна уәл Жамағаның иелері болып табылады. 4 мазхабқа ерушілер Ахлу Сунна уәл Жамағаның былайша айтқанда өкілдері. Біз сүннетке және жамағатқа ереміз дейді. Сондай-ақ нәжтаниб деген сөз, яғни ұзақ боламыз, бағанағы бойымызды ұзақ ұстаймыз деген мағынадағы сөз. Әш-шузуз, пайғамбар мұхаммед саллаллаху алейхи ва саллям, мән шазза фин-нар деді. Кімде-кім бөлінетін болса, ол тозақта бөлініп, жеке тозақта жанады деді. Уәл-хилаф уәл-фурқа. Уәл-хилаф уәл-фурқа, бағанағы ауызбіршілікті бұзатын нәрселерден, бөлінуден ұзақ боламыз деп айтып жатыр. Бұл жердегі хилаф сөзі жалпы фиқи ихтилаф мағынасында емес. Себебі фиқи ихтилаф бұл біздің үмбетке берілген Алла тағаланың жеңілдігі болып табылады. Яғни мысалы 4 мазхабтың арасында ихтилаф бар. Тіпті бір мазхабтың өзінде ішінде ихтилаф бар. Бұл сонда бөлінушілік болып табылады ма? Жоқ, бұл бөліну емес. Бұл бөліну емес. Неге? Өйткені Алла тағаланың өзі мужтахидтерге ижтихад етуге рұқсат берді. Әркім өзінің ижтихадына еруге міндетті. Ал мұқаллидтер біз сияқты сол мужтахидтердің артынан ереді. Бұл жерде яғни қарап отыратын болсақ, автоматты түрде жалпы әртүрлі пікірге ерушілер пайда болады. Және олардың барлығы, ол ижтихадтардың барлығы сол шариғаттың шеңберінде. Егер бөліну шариғаттың шеңберінде болмаса, түрлі пікір айту. Мысалы, имамдарымыз келді, Құранды мойындайды, сүннетті мойындайды, ижмады мойындайды, қиясты мойындайды, тағы да басқа да, мысалы, бағанағы усул фиқтағы дәлел көздері бар. Соларды ұстана отыра ижтихад жасатты, өзінің пікірін айтты. Ол рұқсат етілген ихтилаф болып табылады. Ал енді біреу келді, мен хадисті мойындамаймын деп, өзінше Құраннан бір үкім шығарды. Бұның бөлінуі, ихтилафы дұрыс ихтилаф болып табылады ма? Жоқ, дұрыс ихтилаф емес. Неге? Себебі дұрыс ижтихадтың ережесі табылып тұрған жоқ бұл жерде. Немесе мысалы ақидада Ахлу Сунна уәл Жамағаның көзқарасынан басқа көзқарас айтты, сөйтіп бөлініп шықты. Бұл рұқсат етілген ихтилаф болып табылады ма? Олай емес. Рұқсат етілген ихтилаф ол шариғаттың шеңберінде, шариғат ережелерін негізге ала отыра ижтихад жасаудың нәтижесінде туындаған ихтилаф. Бұл рұқсат етілген ихтилаф болып табылады. 4 мазхаб имамдарының арасындағы ихтилаф, ақидадағы қосалқы мәселелердегі имамдарымыздың арасындағы кейбір ихтилафтар, бұлар мұсылмандарды бөлмейтін және шариғатымыз тыйым салынған бөліну болып табылмайтын ихтилаф болып табылады. Сол үшін де бізде ихтилаф махмуд, рұқсат етілген, Алла тағала рұқсат берген, Алла тағала мақтаған ихтилаф бар, және Алла тағала олардың қатарында болмауға ескерткен, шариғатымыз жек көретін ихтилаф болып екіге бөлінеді. Ол әлгінде түрлі адасқан топтардың бөлінуі. Өзінше, өзінің ойынан шариғат айтып бөліну. Мұның барлығы жек көрілген бөліну болып табылады. Ал имамдарымыздың, үлкен имамдарымыздың әртүрлі ижтихадтағы пікірлерді айту, ижтихад етіп, бұл шариғатымызға керісінше Алланың берген сыйы, кеңшілігі болып табылады. Сол үшін де имамдарымыз не деген? Рахматул умма фи ихтилафил аимма дейді. Яғни үмбеттің, имамдарымыздың ихтилафы бұл рахматул умма, үмбетке болған Алланың рахымы, Алланың мейірімі дейді. Мысалы кейде бір ихтилаф бір мәселе болады. Қарап отыратын болсақ, бір мазхабта оның үкімі айтылмаған, немесе ол мазхабтағы үкімі адамдарға жалпы қиыншылық тудырып жатады. Сол кезде имамдарымыз басқа мазхабтарды қарап, сол мазхабтағы үкімді айтады. Сондай бір жеңілдіктері бар. Сол үшін де имамдарымыздың өзі Умар ибн Абдул-Азиз, мен сахабалардың ихтилафқа түспегенін жақсы көрмеймін. Егер олардың барлығы бір ғана пікірде болғанда, онда олардан кейінгілерге
қиындық туар еді деген мағынадағы сөзді айтқан. Яғни жалпы жамағаттан бөліну, шариғат рұқсат етпеген пікірлерді айтып, дұрыс емес ижтихад жасап, ол тіпті мужтахидте емес, кейін бізді ижтихад етудегі ережелер бар, сол ережелерді сақтамастан өзінше пікір айтып бөлінген түрлі адасқан топтардың бөлінуі, оның барлығы адасушылық болып табылады. Біз ол нәрселерден ұзақ болуымыз керек. Ал төрт мазхабтың ихтилафы бұл шариғатымыз рұқсат берген ихтилаф болып табылады. Өйткені пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям не деді? Егер мужтахид ижтихад етіп қателессе, оған бір сауап, дұрыс айтса, оған екі сауап деді. Енді оның қателескенін, дұрыс айтқанын кім шешеді? Егер мысалы бір мужтахид бір пікірді айтып, басқа тіпті оның шәкірттері бар, басқа мазхабтағы ғұламалар бар, барлығы бір ауыздан мына имамның мына пікірі қате дейтін болса, онда ғұламаларымыз айтады, бұл сол ғалымның артынан еруге болмайтын бір қателігі деп айтады. Кез келген ғалымда бір қателік болады. Енді пенде болғаннан кейін қателік болады. Ал енді мәселе онда емес пе? Ол мазхабтар арасындағы ихтилаф па? Онда оның жауабын иншалла, оны қайсысы ақиқат екенін біз ертең Алланың алдына барғанда білеміз. Бұл дүниеде мысалы көп мәселелер бар. Оны мынау нақты Алланың алдындағы дұрыс үкім осы деп сіз айта алмайсыз. Алланың алдындағы үкім біреу, Алланың құзырында. Сол үшін де, яғни бір мәселеде мысалы төрт мазхаб имамы ижтихад жасаса, төрт түрлі пікір айтса, соның біреуі дұрыс пікір болуы мүмкін, ал қалғандары қате пікір болады. Бірақ оның қайсысы дұрыс, қайсысы қате екенін біз қашан білеміз? Алла тағаланың алдына барғанда білеміз. Өйткені Алла тағаланың алдында ғұламаларымыз, әхлі сүнна вал жамаа ғұламалар айтады, әл-хаққу ла ятааддад, әл-хаққу уахид дейді. Яғни дұрыс пікір біреу ғана болып табылады. Ол бірнеше болмайды. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям айтады, қателесе оған сауап деді. Қателесе оған сауап. Неге? Өйткені ол мужтахид, ижтихад деңгейіне жеткен. Оған дәлелсіз біреудің артынан еруге рұқсат емес. Мужтахид ғалымның біреудің артынан еруі, ғұламаларымыз айтады, дәлелсіз еруі харам болып табылады дейді. Неге? Өйткені ол мужтахид деңгейіне жеткен адам, ол Құраннан, хадистен үкімді қарастыру керек. Ал біз сияқты мұқаллиттер ғалымға еруге бұйырылғанбыз, ғалымдарға еруге. Егер өзімізше ижтихад жасайтын болсақ, тіпті сол пікіріміз дұрыс болып шықса да, біз Алла тағаланың алдында күнәһармыз. Неге? Өйткені бізде ижтихад ету құралы жоқ, біз мужтахид емеспіз, біздің ақымыз жоқ өзімізше бір ой айтуға, пікір айтуға. Сол үшін де шариғат мәселесінде былай деп ойлаймын деген сөзден аулақ болу керек. Мен былай деп ойлаймын, мынандай шығар деген секілді пікірден аулақ болу керек. Нақты білесің бе, білгеніңді айт, білмесең өзіңнің ойыңды айтуға ақың жоқ. Неге? Өйткені ол дін мәселесі. Дін мәселесі. Сен адамдардың ақиретін бұзасың. Мысалы, бір адам медицинада өзінің пікірін айтпайды ғой. Біреу ауырып жатса, мен сенің ауруың мынандай деп ойлаймын, дәрі аптекадан барып, дәріханадан мынандай дәрі алып іш деп айтпайды ешкім. Неге? Өйткені біреудің денсаулығымен ойнағысы келмейді. Ал енді біреудің дінімен қалай ойнайсың? Өзіңнің дініңді де күйдірме, басқаның да дінін, ақиретін күйдірме. Сол үшін де біз өзімізше пікір айтуға бізге рұқсат емес, бізге тыйым салынған. Неге? Өйткені бізде ижтихад құралы жоқ. Біз мужтахидтер емеспіз. Яғни жалпы мужтахидтерге ижтихад етуге рұқсат, одан туындаған ихтилаф пайғамбарымыз рұқсат еткен, Алла тағала рұқсат еткен ихтилаф болып табылады. Оған еру, бұл жерде жалпы Алланың алдында біз айтып жатырмыз, біреу қате, біреу дұрыс деп. Бірақ бұл дүниеде біз білмейміз қайсысы дұрыс, қайсысы қате екендігін. Мысалы, бағанағы Құранда Алла тағала талақ етілген әйел, күйеуі талақ берген әйел 3 қору күтеді. Айда мерзімі. Қору сөзінің бір мағынасы тазару, бір мағынасы хайыз дегенді білдіреді. Енді ол 3 хайыз күтеме, немесе 3 тазару күтеме. Енді қайсысы Алланың алдындағы үкім, біз оны білмейміз.
Мынауда пікір бар, мынауда пікір бар. Біз үшін екеуі де дұрыс. Біз үшін екеуі де дұрыс болып табылады. Сол үшін де жалпы, яғни дінде негіз болмаған ихтилафтан ұзақ болу керек, ал ғұламаларымыздың ихтилафы бұл керісінше Алланың бізге берген мейірімі болып табылады. Ва нухиббу ахлал адли вал амана. Сондай-ақ біз әділет иелерін, аманат иелерін жақсы көреміз дейді. Ва нубғиду ахлал жури вал хияна. Және қиянатшыларды, залымдарды жек көреміз дейді. Бұл жалпы адамның ішкі жан дүниесінің мәселесі. Ішкі жан дүниесінің мәселесі бұл мен а'малил қулуб, жүректің амалдарынан болып табылады. Жақсы көру, жек көру. Бізде жалпы сыртқы күнәлар бар және ішкі күнәлар бар. Сыртқы құлшылық бар, ішкі құлшылық бар. Егер адам сыртқы күнәні, денемен жасалатын күнәні жасауға ниеттеніп, жасағысы келіп, бірақ жасамаса, ол күнә оған жазылмайды. Мысалы, біреу ұрлаймын деді, ұрлай алмады. Немесе ұрлау ниетінде болды, бірақ ұрлаған жоқ. Оған күнә жазыла ма? Жазылмайды. Зина жасаймын деген басында ниет болды, бірақ жасаған жоқ. Бұл мәселеде де енді ол әрекетін жасап, барлық қолынан келген әрекетті жасап, одан кейін басқа бір себептермен, оның қолында болмаған бір себептермен жасай алмай қалып жатса, онда оған күнә жазылады. Оған күнә жазылады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи вассалам екі мұсылман бір-біріне қылыш көтеріп, бір-бірінің қанын төгетін болса, біреуін өлтірсе, онда әл-қатил уәл-мақтулу финнар. Өлтіргенде, өлгенде тозақта деді. Сонда сахабалар сұрады. Өлтіргеннің халін түсіндік, білдік, бірақ өлген адам не үшін тозақта деген кезде, ол да бауырын өлтірмекші болды деді. Яғни анау өлтіріп қоймағанда мынау өлтіретін еді. Яғни сондай әрекетін жасады. Әрекетін жасады. Мысалы, бағанағы бір қызбен зина жасамақшы болды. Қолынан келген барлық әрекетін жасады. Мысалы, бағанағы пәтерін жалдады, басқа қылды, үйтті, бүйтті, барлық әрекетін жасады. Сөйтіп соңында басқа бір себеппен оның ойлаған болмай қалды. Бұған күнә жазыла ма? Күнә жазылады. Ал бірақ жалпы, мысалы, ойына бір нәрсе келіп қалды, бірақ ол нәрсені істеген жоқ. Бұған күнә жазыла ма? Күнә жазылмайды. Енді бұл сыртқы денемен жасалатын күнәларға қатысты. Сыртқы денемен жасалатын күнәларға қатысты нәрсе. Ал енді жүректің амалдары бар. Жүректің амалдары өз алдына күнә және сауап болып жазыла береді. Мысалы, жақсы көру, жек көру мәселесі. Имам Абу Джафар Тахауи рахмахулла не деп жатыр? Біз әділетті болғандарды, аманатшыл болғандарды жақсы көреміз дейді. Және залымдарды, қиянатшыларды жақсы көрмейміз, жек көреміз дейді. Егер сіз залымды жақсы көрсеңіз, онда сіз күнә алып жатсыз. Неге? Өйткені жақсы көру, жек көру деген бұл жүректің амалы. Сыртқа қатысты мәселе емес. Мысалы, сіз біреуді көре алмадыңыз. Алла тағаланың алдында күнәһарсыз. Еш нәрсе жасаған жоқсыз. Тек қана жүрегіңізде оны көре алмадыңыз, қызғандыңыз. Алла тағаланың алдында күнәһарсыз. Неге? Өйткені көре алмау бұл жүректің амалы болып табылады. Жүректің күнәсі. Жақсы көру, жек көру де тура сондай. Сол үшін де ғұламаларымыз айтады. Жалпы мына бір ережені жаттап алуымыз керек. Күпірлікті жақсы көру адамды кәпір етеді. Күпірлікті жақсы көру адамды кәпір етеді. Яғни, мысалы, сіз ширк амалды жақсы көрсеңіз, онда сіз діннен шығып кетесіз. Мысалы, біреу үш құдайға табынып жатыр. Біреу тағы бір пұтқа табынып жатыр. Сіз оны жақсы көретін болсаңыз, сіз діннен шығып кетесіз. Сол істі. Күпірлікті жақсы көру, күпірлік болып табылады. Күнәні жақсы көру, күнә. Яғни харамды жақсы көру, харам болып табылады. Мысалы, сіз жарты жалаңаш әншілерді жақсы көресіз. Солардың іс-әрекетін, клипін жақсы көресіз. Оның істеп жатқанысы харам ба? Харам. Сіз сол харамды жақсы көрсеңіз, сіздің істеп жатқан бағанағы сол жақсы көру арқылы сіз харамды істеп жатсыз.
Мубах болған нәрсені жақсы көру мубах болып табылады. Сол үшін де адам имандылықты жақсы көру керек. Имандылықты жақсы көру парыз болып табылады. Жақсы адамдарды жақсы көру парыз болып табылады. Ізгілерді жақсы көру парыз болып табылады. Күнәні жақсы көру күнә, күпірді жақсы көру күпірлік болып табылады. Сол үшін де сіз жүрегіңізге қараңыз, кімдерді жақсы көресіз? Жүрегіңізге кімдер жағымды? Әлгінде харам істі істейтіндер сізге жақын болатын болса, сіз соларды жақсы көретін болсаңыз, онда сіз күнә істеп жатырсыз. Күпірлікті жақсы көрсеңіз, онда діннен шығып кетесіз. Алла тағала ол нәрседен сақтасын. Сол үшін де біз әрдайым жақсылықты жақсы көруіміз керек, ізгілікті жақсы көруіміз керек, және ізгілерді жақсы салих құлдарды жақсы көруіміз керек. Аллаху субхана ва тағала Құран кәрімде «Иллаллазина табу ва аслаху ва атасаму биллахи ва ахласу динахум лиллахи фаулайка ма'ал му'минин». Бағанағы тәубе етіп, ізгі амал жасағандар, дінін Аллаға арнағандар, олар мұсылмандармен бірге дейді. Яғни олар мұсылмандармен бірге, мұсылмандарды жақсы көреді, олар күнәһарлармен, кәпірлермен бірге емес дейді. Және пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға бір кісі келіп, Абу Муса ал-Аш'ари радиаллаху анху мынандай сұрақ қояды: «Ар-ражулу юхиббул қаума ва ламма ялхақ бихим». Бір адам бір қауымды жақсы көреді, бірақ оларға жете алмайды, яғни амалымен, іс-әрекетімен жете алмайды, олардың деңгейінде емес деген кезде пайғамбарымыз «Ал-мар'у ма'a ман ахаб», адам жақсы көргенімен бірге болады деді. Сіз біреуді жақсы көрсеңіз, соған ұқсап бағуға тырысасыз. Әйтеуір соның жолына еруге тырысасыз. Және жақсы көрген адамыңыз, араласқан адамыңыз сізге әсер етеді. Мысалы, кейде көресіз, намаз оқымайтын адам, намазға келмеген әлі, бірақ намазхандармен араласады, солардың отырыстарында отырады. Көзқарастарын қарайтын болсаңыз дұрыс, намаз оқығысы келеді, бағанағы діннің үкімдерін жақсы көреді, діннің үкімдеріне қарсы шықпайды, бірақ нәпсісі әлі оны намазға келуіне кішкене кедергі болып тұр. Бірақ жақсылармен жүрген үшін оның көзқарасы дұрыс. Екінші бір адамды көресіз, намаз оқымайды және сондай бір жаман адамдармен жүреді. Ол адаммен дін мәселесінде сөйлесіп қалсаңыз, ана үкімге қарсы, мына үкімге қарсы, анаған қарсы, мынаған қарсы. Неге? Өйткені ол жамандармен жүрді, олардың жамандығы әсер етті. Сол үшін де біз жақсыларды жақсы көруіміз керек және жақсылармен бірге болуымыз керек. Имам Науауи рахмаулла айтады осы хадистің шархында: «Фихи фадлу хуббиллахи ва расулихи ва салихин ва ахлил хайрил ахяи вал амуат». Бұл хадисте Алланы, Алланың елшісін, ізгі салихалы құлдарды, тірі болсын, өлі болсын, жақсы адамдарды жақсы көрудің абзалдығы осы хадисте баяндалған дейді. Алла тағаланы жақсы көрудің артықшылығы, пайғамбар жақсы көрудің артықшылығы, адам жақсы көрген кезде Алланың бұйрығын орындайды, пайғамбарымыздың бұйрығын орындайды, тыйғандарынан тыйылады дейді. Шариғаттың әдептерін орындайды дейді. ولا يشترط في الانتفاع بمحبة الصالحين أن يعمل عملهم إذ لو عمله لكان منهم ومثلهم. Және жақсылардың махаббатынан жақсыларға деген махаббатыңыздың сізге пайдасы тиюі үшін тура солардың амалын жасауыңыз шарт емес дейді. Яғни сіз тура солармен бірдей амал жасайтын болсаңыз, онда солардың деңгейінде, солардың қатарында боласыз. Бірақ пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям не деп жатыр? Адам жақсы көргенмен бірге болады деді. Жақсы көргеннің амалын жасайды деген жоқ. Неге? Өйткені мұсылмандар сахабаларды жақсы көреді, бірақ сахабалардың амалын жасай алады ма? Жасай алмайды. Егер сахабалардың амалындай амал жасайтын болса, онда солардың деңгейіндегі бір әулие болар еді. Бірақ жақсы көргендігі үшін, иншалла, оған сол сахабаларға деген махаббаты, табиғиндерге, атбаат табиғиндерге, Алланың әулие құлдарына деген махаббаты пайдасын береді. Сол үшін де біз, иншалла, әрдайым оларға жете алмасақ та, олардың деңгейінде болмасақ та, жақсыларды, ізгілерді, Алланың салих құлдарын, әулиелерді жақсы көруіміз керек. Күнәһарлардан ұзақ болуымыз керек. Күнәні, ширікті, күфірлікті жек көруіміз керек. Егер жақсы көретін болсақ, онда Алла тағаланың алдында сол жүректің бұйрығын, жүрекке қатысты бұйрықты орындамағандықтан біз күнәһар болып
табыламыз. Келесі имам Абу Джафар Тахауи рахмауллахтың сөзін келесі дәрісімізде қарастыратын боламыз. Алла субханаху тағала бәрімізге пайдалы білім нәсіп етсін, білімдерімізге амал етуімізді және амалдарымыздың қабыл болуын нәсіп етсін. Субханакаллахумма бихамдика ашһаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илейк.